Біз отбасымызбен тойдан қайтып келе жатқан едік. Барлығы керемет болатын. Бірақ алда бізді не күтіп тұрғанын білмедік. Бір сәтте көліктің алдына бір ат шығып қалды. Аттан қашамыз дегенде көлік аударылды. Қорқынышты түсім секілді болды, бірақ бұл түс емес еді. Машина аударылғанда жерге, топыраққа бұрқ етіп ұшып түстім. Жоғары жағымда машинаның аваринкасы жанып өшіп тұрғаны әлі күнге көз алдымда. Үлкен қызым шыңғырып, екінші қызым терезеге ілініп қалған. Ал кішкентай 6 айлық қызымның дауысы кенет тоқтап қалды. 2,5 жасар ұлым мүлдем үнсіз болды. Мен сол жерде қозғала алмай, аспанға қарап жаттым. Не болғанын да, не істеу керек екенін де түсінбей қалдым. Біраз уақыттан кейін адамдар келіп бізге көмектесті. Бізді жедел түрде ауруханаға алып кетті. Үлкен 2 қызым реанимацияға түсті. Мен де реанимацияда жаттым. Бірақ қыздарым менің де сол жерде жатқанымды білмеді. Олар тек мен туралы естіп, жылап жатқанын кейін білдім. Біраз уақыттан кейін мені палатаға ауыстырды. Денемде 8 жерден сыну болғандықтан мені төсекке байлап қойды. Өзім қозғала алмаймын. Тіпті дәретханаға да бара алмаймын. Сол күйде күтушімен бірге үйге шығарылдым. Мен ешкімді көргім келмеді. Тіпті әкем келгенде де ашуланып, неге келе бересіңдер деп айтып тастайтынмын. Ішімде үлкен ауыр күй болды. Мен қатты депрессияға түстім. Өзіме қайта-қайта бір сұрақ қоятынмын. Неге мен? Неге менің қолымнан ештеңе келмейді? Менің өмірімнің мәні неде? Мен 4 ай бойы төсек тартып жаттым. Қозғала алмаймын. Ал қыздарым реанимацияда. Бірінің басына операция жасалып жатыр. Мен тек күтумен жаттым. Сол күндері түн сайын жылайтынмын. Ішімде үлкен арпалыс болды. Сол арпалыстың ішінде мен өзімді зерттей бастадым. Бұрын сатып алған психология курстарым бар еді. Соларды аштым. Өзіммен жұмыс істей бастадым. Ішкі сезімдерімді, қалауларымды, күшті және әлсіз жақтарымды түсінуге тырыстым. Күн сайын өзімді қайта танып жатқандай болдым. Сол процесс мені өзгертті. Маған жаңа күш, жаңа бағыт берді. 4 айдан кейін мен аяғыма тұрдым. Қыздарымды емдету үшін Ташкентке алып бардым. Сол кезде психология саласында білімімді одан әрі дамытып жүрдім. Бірақ дәл сол уақытта тағы бір суық хабар естимін.